Өткенде ким бір өнемесін мен оқып қалдым, бір видеосын ұқтым. Почему у бедных дома беспорядок дейді да? Почему бедные всегда грязные дейді? Маған башында вообще-то өң ұшырады. Бірақ кейін аргументтері жақсы келді. Потому что у них в голове нету порядка дейді. Поэтому они бедные дейді. Офигенно. Тәртіп номер 1. Үйіңде бардак па демек кедейсің. Себебі башыңда бардак. Эмне үчүн бизнес кылбайсың? Себебі башыңда бардак. Башыңда тәртіп жоқ. Ой келди нерсени ойлоно бересиң, ой келди нерсемен сүйлөй бересиң. Тәртіп, жана биз айтып коебузбу, тәртипке үйрөт муну аюуну. И все. Аллах Тааладагы бетәртип адамга бере бербейт экен акчаны. Түшүнө Birinci кезекте Аллахтын өзүнө далилдеш керек, что мен тартиптемин, мен берген акчаңды тартиби менен иштетем. Вот маселе ушунда бар.